теңсіздіктер жүйесінің бүтін шешімі бар екен. Неше бүтін шешімі бар дейді? Бұндай есепті енді біз никак тексере алмаймыз. Тексеру мүмкін емес. Сондықтан не істейміз? Шығарамыз. О, мына есеп өте керемет есеп. Бұл есептің кереметтігі мына жерде жатыр, мына астында. Нөлге теңестіреміз жеке жеке. Үсті түсінікті. Үстіңгі теңсіздікте ешқандай проблема жоқ. X кубты, мына үстіндегі теңсіздіктің өзін шығарып алайық. Сосын жеке, қазір біз негізгі акценттің астында қоямыз қазір. Кет, үстінде X куб азайтылған 8 тең болады 0-ге. X тең болады 2-ге. Болды, біреу табылды. X квадрат минус 9 0-ге теңестіреміз. X тең болады плюс минус 3-ге. Мына жақтан 2 шықты. Та, и астында X минус 1 тең 0-ге. X тең 1-ге. Болды. Үсті түсінікті болды. Енді астындағы теңсіздікке жақсылап мән беріңіздер. Мен не істеймін? Анау X-ті ары қарай өткізіп жіберемін. Минус X болады. Енді қараңыздар. Мынау иррационал теңсіздіктердің оң жағында айнымалы тұратын болса, өте мұқият болу керек. Бұл жерде бізде екі жағдаймен есеп шығарылады. Біріншісі, егер оң жақта теріс сан тұрса, біз білмейміз ғой мына жақты қандай тұрғанын. Сондықтан біз екі жағдай қарастырамыз. Бірінші, 2 минус x-ті теріс сан деп аламыз. Теріс сан дегеніміз 0-ден кіші деп аламыз. Ол кезде есеп қалай шығарылады? Иррационал функция теріс саннан үлкен болып тұрған кезде біз тек қана анықталу облысын алумен шектелеміз ондай кезде. Міне, мынау бір болу мүмкін жағдайы. Екінші жағдай бар. Бұл жерде не болуы мүмкін? 2 минус x 0-ден үлкен немесе тең болса, ол кезде біз не істейміз? Екі жақты квадраттап шығарамыз. Қатаң түрде теріс болу керек, кіші болу керек. Сонымен екі жақты квадраттаймыз ол кезде. Онда біздің теңсіздігіміз x минус 2 үлкен немесе тең 2 минус x-тің квадраты деп екі теңсіздік шығарамыз. То есть мынау бізде екі теңсіздіктен құралады қазір. Жүйе емес мынау. Жеке жеке жүйе, бірақ екеуінің жауабы мынаның жауабы болып табылады. Кет, сонымен шығарайық. 2 кіші x-тен, x үлкен немесе тең 2-ден. Мынаны қараңыздар, мына жерде не көріп тұрсыздар? Екеуі бір нәрсе, иә? Екеуі де бір нәрсе. Так, астына орнына қойып шығаруға келмей ма дейді. Орнына қойып шығармаймыз, өйткені бізде қанша бүтін шешім бар деп тұр ғой. Біз санды қой деп жатқан жоқ қой. Әйтпесе қойып шығара салатын едік қой бұл жерде. Так, 2x-тен үлкен. И мына жақта не болып жатыр? Так, ашайық. X минус 2. Так, мынау бізде 2-нің квадраты 4 минус 4x қосу x квадрат. Сонда не болып жатыр? Үстінде дайын тұр. Астында x нан барлығы мына жаққа алып келсем, x квадрат минус 5x плюс 6. Так. Енді бұл жерде x1 x2 шығады қазір. Так, мынаны шығарып алайықшы. Мынаның өзінде не жауап шығып жатыр бізде? X 2-ден үлкен дейді. Мынау да үлкен дейді, бірақ теңі бар. Сонда жоқ, анықтау облысы керек емес. Бағана айттым ғой сіздерге, егер біз мынаны оң сан деп алып тұрмыз ғой, оң жақты оң сан десек, анықтау облысы керек емес ол кезде. Сонымен 2-ден плюс x-ке дейін мынау тең болса, біз теңді ала алмаймыз бәрібір. Неге? Өйткені мынада тең жоқ. Сондықтан бізде мына жақтан қазір 2-ден плюс x-ке дейін деген жауап шығып жатыр. Ол бізде кімнің жауабы? Мынаның жарты жауабы қазір. Астында енді не шығады, мынадан көрейік. Так, мына жақта x1 x2-ні тапса қанша болады? 2 мен 3. 2 мен 3 кеттік. Бұл жерде енді екеуін қиыстыру керек болады. Мынау не дейді? X 2-ден кіші дейді. Жоғарыдағы теңсіздік. Ал мынау не дейді? 2 мен 3-ті алып, и екеуінің арасын ал дейді. О, екеуі бір жерде тұр ғой. Мен не жазып қойдым? Дұрыс деген жоқ ма? 2 мына жерде ғой, мына итакта. Сонымен былай айтады, 2-ден 3-ке дейін дейді. Сонымен енді қараңыздар, мына екеуі бір жерде қиылысып тұр ғой, иә? Онда мынаның шешімі тек қана 2 болады. Мына екінші теңсіздіктен бізде тек қана 2 деген жауап шығады. Енді
Осы екі мен мына екеуін біріктіретін болсақ, қазір енді біріктіреміз ғой. Сонда нәтижесінде бізге қандай жауап шығады? Мынау тік жақшаға алынуға болады деген қорытынды шығады. Міне, біз қазір мынаның жауабын таптық па? Таптық. Міне, ол 2-ден плюс x-ке дейін болады тік жақшамен. Енді осыны жоғарыдағы теңсіздікпен қиыстырамыз. Ал жоғарыдағы теңсіздікте не болады? Оны дайындап қойғанбыз бағана. Ұзын болайын деп тұр ол. Да, ең кішісі кім? Минус 3. Да, кеттік. Минус 3. Одан кейін 1. 1 бой алмайды. Байқаңыздар. Неге? Өйткені бөлшектің бөлімде тұр. Одан кейін 2. Одан кейін 3. Плюс, минус, плюс, минус қойып кете береміз. Таңба 0-ден кіші дейді. Минус 3-ден 1-ге дейін, 2-ден 3-ге дейін болды ғой. Ал астындағы теңсіздікте не шықты бізде? 2-ден плюс 3-ге дейін шықты. Сонымен қиылысқан жерлерін тауып алдық. 2-ден 3-ге дейін. Енді қанша бүтін шешімі бар екен? 2. Ол 2 және 3. Бұл не істеу? То есть жауабын тексеру мүмкін емес. Тестте келген есеп болғаннан кейін мен сіздерге беріп жатырмын. Келмесе мен бермеймін.